Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер, біліп жүремге жазыламыз, осы видеоға лайк басамыз. Хабарлама жіберу үшін кіреміз, осы жерге басамыз. Одан кейін мына жерге басамыз, мына жерге плюске басамыз, немесе номер жазуға болады. Так, плюске басып, номер таңдайсыздар ішінен, номер таңдап, аккаунт таңдап, тағы да номер жаздым, тағы да адам таңдауға болады. Галерея ММС болып барады, егер фото жіберсеңіз, даже аудио жіберуге болады, бірақ енді ол қалды ғой, қазір енді шыны керек. Қазір WhatsApp бар, Telegram бар, в общем, сообщениені өзі жалпы қалды ғой, ондай қазір барлығы интернет пайда болғалы вообще. Так, басай көшірге. Так, отправить бастым. Так, не отправлен дейді. Өшірді біз... қысқа номер ол, сол үшін не отправлен деп тұр. Так, мені... жаздым. Болды. Мына датасы. Уақыты деген сияқты, мына жерде телефон шалуға болады. Так, үш бұрышын басып, өшіріп тастауға болады, сообщение іздеуге болады, егер көп болса блокировать етіп тастауға болады, уведомление өзгертуге болады, категорияға қоюға болады, және настройка комнаты чаты. Арнайы түс деген бар, специально. Мына жерде галереядан алуға болады, ко всем чатам деп қоюға болады, оларыңызды өзгертіп. Сосын прозрачность деген бар. Жазу өзгеріп тұрады. Так, контраст. Так, болды. Сбросить я қалпына келіп өлді. Қайтып. Көрек, о, күшті болып тұр. Samsung-тың стикерлері бар мына жерде. Интернет болу керек ол үшін. Ол жер қазір мен запись жүріп жатқаннан кейін. Енді қалды ғой, қалай сонда да айтып жатқан ғой. Сіздерден сұрайтыным, біліп жүремін жазылып, лайк бассаңыздар жақсы болу үшін еді. Подписаться деген бар осы видеоның астында, және лайк деген бар. Сіздер енді білесіздер қалай хабарлама жіберу керек екенін. Так, хабарламаларды өшіріп, басып тұрып, өшіріп тауып отыр. Корзинаға кетеді әрине.